Rahmet, rahmet aziz dostlar. Hop, rahmet degen vaqtta toqtatsa ya şapalaqlar. Assalamu alaykum aziz dostlar. ATV telekanalında Qaraqalpaqça stand up. Hoş geldiniz. Rahmet. Rahmet. Bizler oylaymız stand-up'lardan içinde Taşkent'te Özbekçe stand-up var, Kazakça stand-up var, Ruski stand-up. Son içinde en zoru mınanday, mınanday degen vaqtta bulay çıkmay kalıp redi biz etkide. Qaraqalpaqça stand-up. Demek hoş geldiniz. Өзі негіз бар ғой, өмір салдамлы болуды талап етеді, бірақ бір өмір салдамлы болып жүрден шаршап кетесің да, бір кездер бар ғой. Бір демалғың келеді. Біз жаз маусымы өз демалыспен бір-біріне қатты байланысты, білесің бе? Неге көп адам 30 күн жазда алады? Не үшін? Сен ыстыда жұмысқа бару жақпайды. Біріншіден, кейін өзі көпсі мұғалімдер ғой енді, кейін жазда оқушылар каникулға шығады. Біздің қарекең азғантай бөлімі мына отпуске шыққан уақытта бір өзіне уақыт арнап бір демалуға сыртқа шығып кетеді екен да, қалған 90% не қылады? Отпуск алсам жайды ремонтлаймын деп бастайды да. Отпуск алып сол отпускісінде демалмайды олар. Ана жұмыста жүргеннен екі есе көп жұмыс істеп шаршайды ғой. Негізі бір демалысқа, бір жаптың бойына бір шомылуға барамыз ғой бала шағамызбен, иә демаламыз деп кетеміз да сөйтіп өліп шаршап қайтамыз ғой, білесіз бе? Со, демалуға бір күн жұмсасақ бар ғой, ертеңіне келіп екі күн ем аламыз жаңа бар ғой, укол алып бар ғой. Рас шаршап қаламыз. Демалудың өзі үлкен жұмыс қой. Демек, біз Қарақалпақша стендап резиденттерін бірме-бір сахнамызға мұрат етеміз. Қаттырақ шапала қошемет ұрмасаң шықпай қала беретін Нұрсұлтан шапала қошемет, кеттік музыкамен. Опа! Баршаға ассалому алейкум, қалайсыздар? Арамызда студенттер бар ғой, ә? Ой, шүкірлер мау, айнан-айынлар, сессия тапсыра алатыз. Еледі. Еледі стендап бесплатный, ә? Болмағанда студенттердің ешқайсысы келмейді ғой неге. Мен студентпен сессия тапсыра алатпан, күні кеше сессия тапсырып қайттым. 8:30-да ғой сессия. Ерте тұрып едім, қарасам сағат 9 болған. Асығып түсіп жүгіріп жаңа қырсығына жүреді ғой маршрутта, міне кешігіп шықсаң толып өтеді анау деген. Бір қанекей маршрут келсе, тұрасаң бір 15 минуттай келіп зорға міндім ау деп отырған кезіңде әзірде 10 минутта жетемін деп ойлайсың ғой, постоянно 10 минутта жетіп жүрген жерің. Бірақ ана кешігіп шыққан кезіңде маршрут қызылға тоқтай береді, светофордың қызылына тоқтайды. 25 минутта барасың ана жерге. Ал сөйтіп маршрутқа отырдым, қасыма сөйтіп тоқтаған кезде бір қыз мінді, ана қызды көріп сүйсіндім рас. Екпісі тобыққа келеді, мұндайым қызға барған ғой елі деп бір хәзіретіп сүйсініп отырамын. Қасыма келіп отырып еді, мына жерден бастап түсіп қалды ғой ана қапталы жыртық па бір зат та, түсіп қалды. Сөйтіп хоп мынау, кейін анам деп көтеріп жауды. Мен айтыпын, оны жауатын болсаң неге кесіп қойыпсың? Олам өкпісін жинады, кейін менің есім жинап алдым. Сосын институтқа бардым. Әмме де сондай ма, қандай ручкіде жазсаңыз почеркіңіз өзгеріп еді, әр түрлі ручкіде әр түрлі болады. Лично мен өзімде қою ручкіде жазсаң басқаша, жұқа ручкіде жазсаң сұлулау көрінеді, в общем басқаша. Зорға шықтым сессиядан. Бізге бағасында айтып, институтта пара алынбайды деп. Қай жақтың бара сала айтты, ертең 3 пара деді. Содан кейін түсіндік уже қандай екен. Кейін сессиядан шыққаннан кейін бір өзім жаңа депутат сезіндім ғой. Себебі қарап тұрсам расында ұқсайды екенбіз. Сессияға көп қатынасамыз, өтірік сөйлейміз мұғалімдерге, көбінесе костюм шалбарда жүреміз, галстук мәжбүри. Ондан кейін ақырғы парталарда ұйқылаймыз, біреудің ақшасына күн көреміз, әсіресе ата анамыздың. Сіздермен бірге болған қысқа әзірмен Нұрсұлтан. Әуелен бар хәммеге ассалауму алейкум, Қарақалпақша стендапқа қош келіпсіз. Залда мектепті бітіргендер бар ма?
Bir şabala korsak aneki. Mektepte 5 sabah ödetim bozak. Mesela ben mektepte balay bitiretim. Birinci sabahtı üyde yoklap bitiretin edim. Екінші мен үшінші сабақты класта оқып бітіретін едім, төртінші сабақты буфетте бітіретін едім, бесінші сабақта мен қашып кететін болдым. Кейін осы 11 жыл оқыған болсам, мына бірінші класында елеге шегіп ятқанда мен бірінші класында ойлайтын едім, мына 11 жыл қалай өтеді, 11 жыл уақыт, 11 жыл ол қалай өтеді деп ойланатын едім. Қазір мектепті бітірдім, 11 жыл қалай өтіп кетті деп ойланамын. Бірақ осы 11 жыл дауамында мектепте үйренген нәрсем осы болды. Мектепте сабақ тәрбиелемей келіп, мұғалім сабақ тәрбиелемей келсе, мұғалім мені мешке тұрғыза береді. Сол мешке тұра беріп, ат қосты жақсы үйрендім. Кейін 25-ші майдан кеше бітіру кешесіне бір күн бұрын біздер кітап тапсырдық мектепке. Сол уақытта класымыз мені мақтады. Камал, молодец. Кітапты таза ұстаған екен. Сентябрьде қалай берген болса, қазір солай тапсырып жатыр. Хәмме сода үлгі алсын деді. O kitap taza bulmayı ne kadar? Sen de benim onunla işini açmadın mı ben onu? Tabi de solaya varıp solaya kaytadı ol tek. Köy adam baytadı, 11. klası ol, pütürü jılı, pütkeri jılı de baytadı. Bırak men için onday boğan yok, men için 11. klası ollu rasuotlar jılı boldı. Ollu rasuotlardın biri bizler de Vinitke boldı. Vinitke'ye tüstük. Мен сол винеткімізді түсірген фотоғарпқа наразыман. Себебі бұл біздің винеткімізді таярлап берді, хам винеткінің сыртындағы баланың фотосы ол менің фотом емес. Оң орында бір аппақ беті теп-текс бір бала тұрды оманда. Мен тұрғам жоқ оманда. Кейлі біліп барасам негізі ол мен екен, мен просто фотошопта азынат монтаждаған екен. Содан кейін бір жұмбаққа келіп, инстаграмда неге хамме қызларының сұлу екен біліп алдым. Бірақ бәрібір сол фотографтың мен бір пеш кеткен жерім болды, себебі сол фотограф біздердің класымыздың қыздарын түсірді. Мына класымыздың қыздарына айтады да, сен былай тұр, қолыңды былай қыл, азмаз күл деп айтады да. Итбармен қарасаңыз, ана қыздың қылығын біздің кластың қызынан көрі, ана фотограф жақсы келістіреді азмаз, не? Ана қыздың күлгенінен көрі, ана фотографтың күлгені қызығына ұқсайды азмаз. Сол уақытта бір ойланып қалдым мен. Менімше Құдай оны фотографты білмей қалып бала етіп жаратып қойғанда негізіне. Негізі ол қыз болып туыла жақпаған Құдай білмей бала қылып жіберген оны. Сөйтіп кластың қыздарына да мен сол уақытта пеш кеттім. Себебі кластың қыздары сол винеткеге түсетін күні винеткеге түсу үшін әммесі бірдей форма тіктірді. Көз алдыңызға келіп отыр да, 10 қыз инкубатордан шыққандай қылып бәрі бірдей киініп келді әммесі. Мұсылманда бір кластың қыздарына мүмкіндіктен пайдаланып бір рахмет айтып кетсем, кластың қыздары сіздердің әне сол тәрбиеңізді мен құрмет қыламын, бәріңіз сорсыз, бәріңіз жақсысыз, мен сіздердің хәммеңізді құрмет қыламын. Қызлар болды, айттым гапыңызды. Күнде кеште маған телеграмда сендеп қашсаң айтып жазғанды қойың болды. Сол білесіз бе, негізінде ол қызлар бірдей киім кие алмайды негізі, бірақ біздің кластың қыздары киді. Мысалы бір 30 баққа екі бірдей қыз киім киіп келсін, ана қыз тырысып қалады білесіз бе, ана біріншісі екіншісіне қарап ақымақ, менікі не бірден киіп бірдей қылып киім киіп келген ана ақымақ, ешек, ит, мал. Ешек, ит, мал десем, мына жақта ешек, ит, мал үшеу ойланып отыр, біздер не қылды саған ей? Сен көлеңе біздердің не байланысымыз бар? Біздер өз туылғаннан бері бір жүн болған, басқа о киім қайтып сен көлеңе біздер болған байланысымыз жоқ дұл ма? Кейін сондай 25-ші майда сол мектепте класстастарымыз бітірдік қой енді. Класстастарды ойласам, мектебімді ойласам, сол 25-ші май бітіру кешесін ойласам бұл айтудан ұялмаймын ма? Көзіме жас келеді. Сағыныштан емес, кеткен расходлардан. Бірақ айтады ғой, әр жаманның бір жақсысы бар дейді ғой. Біздер де сол дәуірлерде бір уақыт өтіп, сол уақияның жақсы жеріне жетіп келдік. Яғни 25-ші майға кластың қыздарымен вальс ойнайтын болдық. Сөйтіп сол уақытта бір уақытлар менімен сәлемлесуді жек көріп, қолынан ұшын ұстатпайтын қыздар маған өздері белін ұстатты. Расход кетті, анау кетті деп налай беруге де болмайды. Себебі ол біткеруші деген бір рет беріледі адамға. Адам өмірінде екі рет үйленсе үйленеді, екі рет біткере алмайды. Соның үшін не расход болса, қанша болса кетсе кетсін,
деп өзімді өзім алдап жүрмен айтыр. Рахмет, мен де қазірше сол, сіздермен бірге болған Ақман Қытыл Атабек, қатыла үшін рахмет. Әй, сенің миыңда үйдің іші деген зат бар ма өзі? Үйдің іші? Ол не дегені? Мына үйге адам шақыр ғой аласаң. Мебелдің сықылымын ал. Мебелді айтып отыр екен ғой. Қазір 21-ші ғасыр. Мен бишара кірді легенге жуаман. Люстраны айтпай-ақ қояйын. Пилісі сақында аузымды да ашпаймын. Ана телевизор деген тойымыздың уақытында көрмейді. Миым айланып кетті ғой. Телефон деген батареясы ісіп. Ай, басым. Тоқта. Бұның бәрін бір жерден алуға болады ғой. Таптым. Мебел орайы. Ұрыспай тұр, еш сат жоқ деп кеуіне ерінбесен, мебел орайына келуге нақпыл жоқ деп хасла қиналып жүрме, вариант көп, хатте бөліп беруге. Хай, рахмет айсаған. Неге рахмет? Мен тыңлаған үшін, ішімдегілерді айтып-айтып жарылып, хаз еттім ғой. Не ғой, шешпесен бе? Атым телеканалында Қарақалпақша стендап сенің көріп отқаныңыз, бұл қайсы канал, қайсы көрсету деп ойлап отқан болу мүмкін ғой телевизордың алдында, я мүмкін емес па? Сізден сұрап отқан деп қойды. Есілте дөңіз, біздердің қауындеріміз 40 қыз рестораны. Шапалақ, қошеметтер. Негізі тойларда бар ғой, әзірлер онша тілек айтылмайтын болды. Біздер кішкентай уақыт. Сонда сен нешінші жылсаң деп сұрай жақсы па менен? Мезозой эрасынан бер барман деп қойды ғой. Біздердің қатарымыз үйленіп отқан уақытта бірімлеп тілек айтып болсақ болмайды деген бар еді ғой біздер. Я қамымыз тілек айтамыз деп шығып алады ғой мында. Той басталғанда екі жорасы күтіп алады. Олар от души сол тойды той болсын деп қыздырып жүргендер екі жорасы мындай давай ол қыздырып күтіп алайық деп алдында екі жігіт ойнап жүреді ғой енді. Мақпал шоу өйтіп ойнай алмайтын шығар деймін да әзірді. Сол екі жігіт болмаса той қызық емес болып қалады. Кейін құласы мынандай басылған біздер асығыс едік ертелеу тілек айтып кете берсек қалай болады деп тамадаға кеп бастайды ғой. Кейін оң бәрін мен қалай білемін себебі мен той басқарамын. 90 кодымен 77-23-12 жазып алсаңыз реклама бұл мындай білдірмей тығып қалдым ғой өзім рекламамды. Құласымен тамада сұхбатында айтайын дегенім қыз тараптан келген жеңгелер мен әжепаларының айтатыны біздер асығыс едік автобусымыз асығып тұр дейді да сөйтіп ертелеу тілек айтып кете берейік дейді да бірақ тойдың ақырына дейін жүреді солар не үшін себебі хәме пиян болып қалмай тұрып ана алып келген қымбат тағыншақларын көрсету керек хәме трезвый кезде шығу керек та оларға ғой кейін сауға тапсырамыз сәл басқаша егер ол қымбат болса тарелкаға салып береді егер тарелка болса қымбат коробкаға орап береді қараңыз да балансты түсініңіз иә кейіннен тілектер қандай деймін да енді бар ғой тілектер біріңіз ай болып мындай хит парадта тұрған тілектер бар ғой білесіз ба бірінші орында біріңіз ай болып біріңіз күн болып оп білет екенсіз ғой сіздер білетілер қосылып отыр мындай біркелкте хәме оп деп жаңағы не болады ғой қосқышылар сондай қылып бірінші куплетін айтып болып дейді ғой сондай әзір біріңіз ай болып біріңіз құяш болып ортаңызда мындай жұлдызшалар көбейе берсін деген иә кейін екінші тілек қатарың алды болма көз тиеді арты болма сөйтіп екіне қарай сөп жүре бер ортасында деген ба неме ол иә кейін біреу нағыз отырыспақтың тілектері бар ғой білесіз ба арақтың аузы бір сұп сұлу келіншектер бір тос айтып отыр ғой арақтың аузы бұзылса да деп бастайды ғой өзіңнің аузың бұзылмай тұрып тезірек қайтайық деп айтқың келеді да жаңағы бар ғой ол осы жерде бір білмеймін бір деп ана резинка тапшысының астына басып отырып ана зажигалканың панаригіменен деп жаңағы қанша құйылғанын көріп отырып ішетін мына мен түсінді ғой иә жігіттер иә ауылда точка деген болады білесіз ба ауылда точка деген сөз ол арақ сататын үй да ол пақтан кезінде болатын еді ғой точканың мындай үйінен айланған жерде томардың үстінде отырып резинка тапшының үстінде ішіп отыратын кезде айтылатын заттар ғой давай аман ай болды алдық не дейміз давай ауызбіршілік болсын давай деп кейін төбелесіп тарқасады солар ғой кейін тойларда көп айтылатын тілек мына әсіресе қыз тарап шығады ғой жезделері деп айтшы берме айтшы деп ана келіншектер айтқаннан кейін мәжбүрлеп шығады ғой ана ортаға ортаға келіп
Ne deyimiz, ne deyitinden bilmeydi de, ne deyimiz de turadı. Neke balzımız Aygül, adı kim edi köyü olan deyip surat duralım nagıl ya. Tanımaydı da öyle. Jastar bahtı bolsun, bahtı bolun. Yen köp aytılatın hit tilek. Aja kişiye bahtı bol deyip jumaklandı o yen kende ökülerimen de. Her kimin özünün tilegi var deyip koyat da, aytpasa bolmaydı, ökülüydü deyip de. Bırak sol hammesini jinap, күл тойғынан жинап тұр қормен бір айтсаңдар ғой бақытлы болың деген тілек қой негізі. Сондай бақытлы болыңдар. 40 қыз рестораны қызметіңізде сіздер үшін. Біздер мындай 40 градусты ыстықтан қорықпаймыз. Анамал ыссы ма ол 40 градусты анамал суық па біздер қорықпаймыз. Себебі 40-қа біз үйренгенбіз. 40 градусты қаратауымыз бар. Сол үшін 40 қыз рестораны ең жақсы той өтетін жер 40 қыз рестораны. Себебі Қырғалпақша стендаптың спонсоры. Ал егер спонсор болмаған жағдайда да Қырғалпақстанда ең күшті тойхана қайсы десеңіз мен бәрібір 40 қыз деп айта беремін. Себебі бәрібір ол біздерге спонсор. Рахмет. Енді қатынасушымыз бір және бір өтініш етіп еді ажаға сол жақсылы қаттындай ысқырып білетілер ысқырсын, кейін жаңа қатылау күліп отсын өтінішті. Білеміз ғой, бір иә. Давай басла. Қойыз сен бірінші қатарға сықырат деп отырғыз қойыпсыз ғой негізі. Давай шабала қошеметтер елге марқұмат кетті қана оба. Ассалаумағалейкум. Мен атым Елгелді, жасым 19-да, стендапермін. Мен папамам стендапер, уақытында болған. Папамның стендапларын айтып берейін бе сіздерге. Папам деп отырып айтады. Атаң әлеттің балалары, күндіз жұмсайын десең біреуіңіз таба алмайман. Бір күндіз жұмсайын десең біреуіңіздің қолыңыз болса емес, бірақ кеште табаққа қолыңыз сыймай қала береді дейді жаңа. Енді өзім стендапыма қайта берейін. Адамдар не өліп кетті өзі? Кім болса сол мобилографиядан курс ашып кетті ме я? Диплом керек емес, таныс керек емес жұмыс бұл. Мобилограф пен вайнерлік болып кетті ма? Екі адамның біреуі демей ақ қояйын енді, үш адамның біреуі мобилограф әз көшеде. Арамыздан отырыпты мүмкін емес алға. Диплом керек емес та оған не? Былай көшеде танысыңмен кетіп баратасаң ғой, телефоныңды беріп, братан суретке түсірмесе десең, кетті ғой, о, позаның түр түрін біледі ғой жаңағы. Астағфиралла бала. Негізінен мобилограф бар, анау мынау сертификатым бар дейді ғой. Негізінен мобилограф бар, телефондан дұрыстап ұстап білмейді, ал айтып қояйын. Жүргені әмесі мынау телефон тез айландырып сөздеп. Негізінен мобилографларға айтып қояйын мына. Баяғы әже аталарымызға телефонда сөйлескенде Nokia телефонының колонкасын құлаққа тіреп тез айландырып сөйлесетін білесіз бе? Хау, естілмей жатыр деп. Мобилографтарым сондай, әзір былайына түсіріп жүр. Ақылақтылар ғой негізі бұлар. Мына iPhone адамдар неге ұстайды айтайын ба? Ақшасы көпліктен ұстамайды ал. Просто мына ақшасы жоқлығын білдірмеу үшін қарызланып болсайым iPhone алатылар бар ал. iPhone жоқ болғасын көре алмай жатқан сіздер негізі. Қазір әмме телефонда я. Мысалы мен мектепте оқып жүрген уақытларымда адамдар күнделігін алып жүгіретін еді біздер не? Күнделігін алып жүгіретін еді. Қазір әмме телефонда күнделік көм, қазір оқушылар телефонын алып жүр дейді ғой мұғалімге қарап. Мұғалім бес қойып беріңдер деп, мегабайтым жоқ дейді. Міне точкасы бастым деп қояды. Мына Құдай сақласында бір гәп айтайын да, Құдай сақласын ондай заттан. Мына заманның ұсы барысы болса, мына мобилография деген зат мектепке сабақлық болып қосылып кетсе қандай болады екен, иә? Бір көз алдыңызға келтіріп көріңдер. Мүмкін емес зат қой ол. Қайып берген сабаққа маған айфон заряд өліп қалып еді, кеше үйде свет жоқ еді деп сондай таза сылтаулар ойлап табылып басанады. Мақсет сен шық деп қояды. Мұғалім еле мен айфон ала алмай жатпан деп жетілде болады еле арамызда. Қайдан білмедім еле. Мына баяғы
Tağın ana toy tüsürüp atkallardı, doy köz aldınızda keltirip göresiz o. Ana jaydın kaptalına dep süyül durgan zengigen minip dep töbeden sürtüp buratın edip o azir. Azir kim bolsa sol mobilo görüp hemen kolunda mına qarağın bir tayak tüsürüp jürgeni. Rahmet sizlermen papamın stand-up'ları nermenli öt etken. Rahmet papa sizge. Geldi. Biz devam etmemiz yine bir çapala koşametlerimizin yendiği stand-up'larımız. Hoş geldin o ya? Ya propisk özgürdü mü? Darian kesip gelip otkan Mangu. Mangu bey. Merhamet. Assalomu alaykum, qalaysizlar? Qutlug'lab qo'ysangiz bo'ladi. Bugun stand-uplar Qaralpaqcha stand-up boshlangandan 4 oy bo'libdi. Hech kim tanimayman, biroq bu yerda. Hech kim men to'g'on o'kpilamayman rasman. Rasman to'liq stand-up emasmanmen. Men arg stand-up emasman. Na, o'zimga o'xshagan hazillarim ham yengil. Aşma tüsürmeye koyun da. Giremeyiz. Sonunda yengil hazırlar. Ben ona bırak karat dursanız da stand-up'erlerin köpçülüğü arık bulat. Semiz stand-up'er görgemiş yok musun? Mesela bize de Qaralpaqcha stand-up'ın özünde bəri arık stand-up'erler. Ona maqsadan aytsağım arık ya öz. Şimdi halkımızda gap var o balık basınan arık bulat degen. Balık basına arık bolat degen. Ya umut kağam jok, stand-up'ta sonunda telefonu karap aytsa. Süyt bir gün Joram zıvandadı. Sroşını dedi, kömek kerek boğatır dedi, ne kömek dedin. Ajağan balinsa dedi, kan beru kerek dedi. Bol da yakış dedi, jügürüp barın balinsağa. Süyt barsam, jana kan alatın en alına barın. Salmağın neşe dedi, 57 dedi. Alpıstan ötpesen kan bere almaysan dedi, kaytasan kan kerek o dedi. Süyüp jatkızıp sisteme koyup satma. Bize bişarılar na adamga savaba mı selma etkemiz o jana. Süyüp na arg adamlarına kiyim giyu problema da bizlerge. Mesela jazdın gününe futbol giyip jüresem gana. Şabırağa trap kıksıp koyan da koyasam da. Süt da. Mektep vaxtı bolatın edi o. Mektep sabakka barasan süyüp jağ. Sabak oytıp atsan ana zapkoz geledi o. Tört zarboy jigit berip tüniş na parta köterüge deydi o. Sen deydi da deyip tırıp koyasan da alma ketedi o sen. Nigodin bolup kalasan go jaña jerde ne. Aşuğun şıgıp kızlarmen kalasan süyüp otursan ana. Klasın kızlar geliyordu o klasına. Mangu'na kaydıp azsak olat de masaya sorup aşım çıkarıp etedi o jana jerde. Süyt aşım çıkıp üyüne barasan süyt üyüngde jürsen maman çakırdı o balam kekpeç. E ona sen kolun arıp ona bankilerin işin jüp tısasa deydi o. Yen ana bedine basa beretti arıga ken. Na kişkente kezde kattı ama arık bolduk bana hani üyünde bir zatla kurup kalsan ona tarakan kurup kalsan o üstün bir bassan jağ süyürüp kükne kadın yapartı saydı o sen. Bizler gen anda sözlerde aytpaşsın anda sözler jakpaydı bizlerge. Süyügün batıp kettü o. Üyünde oğut jesen be özü. Сүйт әсіресе қыздар болады ғой ана қасында отырсаң деп өзінің қолын ұстайды сүйіп сенің қолыңды ұстап дейді ғой ашуым шығарып жібереді да сүйтіп өткенде бір группам қызы келіп тұрды мангу десем кел қол күресейік дейді ашуым шығып кетті жаңағы яхшы деп сүйтіп группаң жиырма екі қыздың бәрісімен қол күресіп шықтым құдайға шүкір оны ұттым. Kalan yok kollak gitti ana gir bomaya kaldı ana. Girdik gitti ana. Bırak. Ma arık bolganın plus tarafları da var. Mesela ne mektepte okuyatkan kezlerinde sabah vaqtından kaçıp ketsen o zabordun arasında iki turban arasında ötüp kete beresin o.
kiyimde bolmay kaldı degen zatlar bolmaydı. Kapılganda biraz çıkın kiyimler giyip kete bersen barkay. Sen terlemeysen, jağa pısıldap kalu degen jok, jügür jürü bersen o ölmeysen ne? Sen avtobusqa minsen ana iki stolçık bir-birine karap turadı o, son ortasında da turup kete bersen de jağa. Aptuz дегенге бир зат эсиме түсүп кетти. Мектепте 6-чы класс кезде ана каникулда ажапаңлар үйүнө келеди го, сүйүп жүр сен үй беткке алып кетик дейди го. Сен аптузда турасаң жагы деп жаңа жерде турсаң кондуктор келеди го, сүйүп прейз дейди го жагы. Ажапаң айтат: "Уйбей, о, не прейз, но биринчи класс бала го" деп алдына отургузуп алады го. Иялып аны 6-чы класс баласың не болмаса. Мына иялганынан ажапаң алдында отканына салмаксамай отурасаң го деп не. Алдыңда солшықты деп ұстап отырасаң ғой деп. Үйге барамын деш, аяғың үйіп жаңағы. Зордан барасаң ғой. Андай өткенде бір кетіп баратқанда фитнес клуб дегенді ашып кеткен ғой. Себебі өтіп барсам жаңа айнадан бір балаларды көріп қалдым, жаңа денелі качок балалар. Деп өзін кестіріп тұрды. Сөйтіп мен ойланып қалдым, сөйтіп мен бір-екі рет турник тартып жүрдім ғой бір. Көрінші бір үйге барып менің деп. Сөйтіп үйге барып деп футболкын шешіп деп қаптылап деп тұрып преске ұқсап жеті қабырға шықты ғой ана жерде. Ана жерде айнада ұялғаннан ай қой ки ана футболкын деді ғой. Содан бері айнаға қарамайтын болдым. Рас ана қыздарға үш жер бір мәслихат айтып кетейін да ана качок денелі жігіттер қарамай ақ қойың оларға. Біз нағыз жігіттер бізде ғой ана арық жігіттер. Себебін айтайын ба ана качок денелі жігіттер білесіз ба ана айна қарап 10 сағат деп өзін көрсетіп айна қарап өзін көріп тұрады ғой постоянно біздер ғой нағыз сіздерге қараймыз ғой біздер айнаға қарамаймыз нағыз жігіттер алар айнаға қарайды біздер сіздерге қараймыз қыздар сіздер өздеріңізге қараң оператор камера енді кейінгі стендаперді шақыратын болсақ Мақсет Әбжәмил рахмет Маңғы бәрді Күнебай, бір шабала қошаметтер. Рахмет ай, Маңғы, барыңызға шүкір, сонда сіздерді, арық жігіттерді көріп мен. Мен жалғыз емеспен деп қоямын ғой, ғапыр құламның. Сен етім емессің деген дейді, мен жалғыз емеспен деп қоямын да. Дамы етеміз енді ұспатпенен кеше ғана соңғы қоңырауды өткізіп, елі екі экзаменді тапсырып болмаған мектеп оқушысы бар. Қожелден Азамат бір шабала қошметтер ғана ке. Азикқо. Ассаламу алейкум бәршеге. Қайырлы кеш, стендапқа қош келіпсіздер. Менің атым Азамат, жасым 17-де. Шабала оқымайсаңыз да барады, жақында мектеп бітірдім. Мен біздер мектеп бітіргенім туралы айтып берейін. Біздер мектеп бітіруді таярлығын 4 ай бұрын таярланып бастадық. Мына мектеп бітіргенім мен ақшамен бітірген деп қалдым ғой, расы бар ғой. Себебі бәр затымыз барып ақшаға тақалды. Бірінші, ең арзан заттан бастадық. 55 мыңға, 55 мыңға лента алдық. Ауа алтыннан. Анда золотой цвет та. Кейін винеткаға түстік. Ең қымбат зат патологы 250 мың. 250 мыңға түстік. Кейін сол мектептен андай вальске ойнау керек енді 25 май бітірушілер болғаннан кейін вальс ойнап бастадық. 3 ай бұрын ойласып бастадық. Бірінші айында вальстің музыкасын тауып бастадық. Екіншісінде парын сайладық. Үшіншісінде парлар ұрысып қалды жаңа 3-ші айында. Кейін екі күн қалғанда өліп таялап әйтеуір шығардық ебілеп. Кейін сол мектепте ана 25 майдың ақырында директор тілек айтады ғой мына паруазларыңыз бәлент болсын деп айтады да олан біліп тұрды да біздердің жаңағы оқымай қазақстанға кетіп қала беретінімізді не кейін жаңа мектеп бітіріп жатырмыз ғой біздерге жағаласып ана мектеп бітіргеніне 30 жыл болған 40 жыл болғандар келе береді ғой оған жағаласып 9-шы класстарын бітіріп жатыр мына жақта. Ал оған жағаласып мына жақта 4-шы класстар, бастауыш класс бітіріп жатыр. Ана 4-шы класстар бітіріп
Birinci muğalim jiberip atır, anı jılap atır, anı 4-cü kastar. Bize mektep bitirip atkanımız jılap atkanımız yok, anı 4-cü kast jılap atkan. Olar 4-cü kastan azı süt jılası, olma 11-cü kastan gen bir mola oğuk jiberedin jar, olar oy-oy salıp ne, bit mektepe giret jar. Endi расходымыз реально кетип калды, бир талай кетти. Жагы мугалимге подаркиге акча он айтпаң деп жиберди, эн классрок сонда да айтып атман ал. Мектепте действительно расход көп. Мен бир карап жибейин. Кирин, мына 25-чи майга не кыздар катты даярланады бар го. Бир ата-аналарга айтайын да. Ата-аналар неге кечте мына Aylanoğa jibermeysizler kızlarınızdı. Bırak 25-ci may günü tüngü 2'de salonğa jiberip otursalar da kızlarınızdı ne? O ne deyimdi sizlerge? Действительно. Kinen edi kitkerim turalı aytıp boldum men basata deyin. Ha. Şazdır jaz ısı. Memşe bar go bizin Karekeñde i özbeklerde başlar deyim ana. 40 градус ыссыда да көкшей ішіп отырған әдетлі не? Тек біздерде бар ма деймін сондай әдет не? Кенен жазда мындай бір ыссы болғаннан кейін мындай сабырсыз болып қаласың ғой, қатты сабырсыз болып қаласың. Мен мындай сабырсызбан, мындай сабырсызбан да қала дейікке су қоямын, 5 минуттан кейін барып ішіп көремін соны. Анау менің ойымша мұздай болған уже. Кенен жазда бірінші күн халықара балалар күні болған болса, біздің үйде стройкың басталған күні. Себебі папаң шығады азында. Балам тұр, жаман келерін киіп шық, қораға шық деді. Ол жану стройка басталады сол күннен бастап. Кенен бақытсыз қылатын сөздер сондай ғой. Балам тұр, жұмыс істеймін. Бақытсы, бақытлы қылатын сөздері болды балам, кете бер, баратын жеріңе бара бер дейді. Рахмет, мен де бар осы сіздермен бірге болған азамат. Рахмет. Жаңағы стройка туралы айтып отыр ғой. Растана мен үйде қызларым айтаман да, үйді сыпырып жуатын болсаңыз жазыңын. Астен абайлап сыпырып жуыңыз. Абайлап сыпырып жуыңыз. Сәл жерде стройка басталып кетпесін деймін мен да. Ремонт басталып кетуі мүмкін да. Кітап құрмаларды аламан деп отырып, әй қыршылып кетсе кетті, ізін шұқыламаң деймін да мен айтаман да. Бір ремонтқа шамаласып қалады негізі. Ал енді мен бір кітап қосып қояйын. Бақыт деген не? Бақытты көп адамдар бар ғой, өзінің бақытты екенін сезе алмайды. Мысалы, кішкентай балаларға бақытты болу аңсады, оларға бір 1.5 сомнан стаканчик мороженое берсең, болады бақытты да қараң, не деген е? Бақыт 1.5 сомда ғой, а? Егер 2000 ар жағындағы мороженое болса, іші бәрі бірдей, просто қағазының жазуына қарап қымбат дейді ғой, мороженое іші бірдей, оның ішіне не қоймай қоямын. Бақыт деген не? Мысалы да, қызлар үшін бақыт, күйеуіңізбен кетсаңыз, баяғы сен жүріп кеткен жігіт, қасында онша сұлу емес бір қызбен кеткен болса, иә? Отыр әлі бақытты. Мысалы, барып терезеге өлшем көрдің, 88 болып кеттің да бір. Бірақ қасында достың өлшемі еді, ол 92 болды. Нормально, бұл бақыт сен үшін бар ғой негізі. Сен оған қарап күлмей ақ қой, сен мына семізге достың тауып алып күл дейді. Кейін жігіттер үшін бақыт деген не? Мысалы, тойханада отырсаң, андай шеттегі столда бір мешітте, андай кондуктор деп қойған ойыншы қыз келатыр, жинап келатыр, хәмеден жинап келатыр, бірақ сен бетке өте алмайды. Андай тығылып жатыр да, андай өте алмайды сен бетке. Тек ләссіз деп айланып кет. Сен ам қарамайсың ғой телефон. Мұнсыз звонок келіп отқан жоқ, телефонға деп қарап отырасың. Ішіне хай хай деп. Вот ана бақыт қой, нормально бақыт. Негізі бақыт деген не? Кешкі сағат 9 базар стоянкіде последний тамасқа бір орын бар екен ғой, барып мініп қалдың ғой сен, вот ана бақытта нормально, иә. Кейін және бақыт деген қандай білесіз ба, андай телефон емес компьютердің артына флешканы салатын уақытта, не USB флешканы, иә, деп салып жіберген уақытта бірден салынса, не бақыт қой ол, иә, негізі. Әрін қаламада негізі флешка бірден салынбайды, обязательно деп айландырып салсаң, айландырып салу керек болады да, және айландырып салу керек болады да, өзіңі қырсық тұра ма деймін да. Сол құласы арасында мен ойлаймын да, бір 30 мыңға билет алып, бір концертке бара алмай уақыт алмай тұрсаң, бірақ осындай бесплатно өздері звонок етіп келің, бір күтте демалып кетің деп шақырып жатса, оған уақыт тауып келіп жатсаң, демек сенде бос уақыт бар, сен бақыттысың. Күлуге.
Ұрыспай тұр, еш сат жоқ деп кеуіне, ерінбесен, мебель орайына келуге, нақ бұл жоқ деп, хасла қиналып жүрме, вариант көп, хатте бөліп беруге. Хай, рахмет айсаған. Неге рахмет? Мен тыңлаған үшін, ішімдегілерді айтып-айтып жарылып, хаз еттім ғой. Не ғой, шешпесең бе? Тамам етеміз, енді қатынасушымыз нағыз, бұл жақсылап шабала қошаметтермен Шымбайдан бес қалаң бірі. Жалғасаған боласы мархамат. На, жақында, жақын, араңызда, ойбай. На, араңызда, жақын арада шашалдырғалар бар ма? Сіздер алдырмадыңыз ба? Алдырмыз жүре білмей, өзгіптің ол шашылаңыз, не бәлі? Айта жағым ол емес негізі, қазір күндіна еш кім бірі шаш тәрезге, парк мәгірге бар. Қазір әмімен ағы. Барбер шопқа, барберге, стилистке барады ғой олар. Мен өзім 5 жасымдан күтті уақытынан басылап өзімнің әдетіне барберім болды. Айнура Бекжанова деген, яғни мамам ол. Оның бір екі модысы бар. Бірі ритмамен шықырғы болады. Екіншісі қайшылықшы болады, анау не неп шығады. Ана екеуін біреу жаратса яғы дай ғана шашлардың не. Ана шықырғы бағанның мәнісі мотивацияда бол. Балам, хамендесен нөлден басыла бол, жақсы болады деген мәнісі анау не. Ана текше-текше бағанның басы, балам, өмір текшеден әбарат, бірін-бірін өрмелеуін керек деген мәнісі қанау. Ана интернетке жаңағы мотивация, өмір сабақлары деп жазсаң, текше өрмелеп тұрған балаң сурет шығады деп тұрған, қолында дипломаты бар. Сол біздің бастан ағаң ғой сол суретті. Папам былай бірек марта көрді, былай-былай түртіп деп, әсілен мұрадан басылады, мұрадан ұрып жіберді ғой біздің папам. Әсілен болмаса деп, әсілен Қазыбайдан айландырып апаруға болады негіз былай, не? Яғни прямо ұрды ғой, дік кетіп, стресс шығып. Папам права жоқ екен, сол кезі білдім мен. Папым өзім права жоқ екен түсіндім ә, әсілен шаштарезге апарды ғой. Шаштарезге әсілен барып отырдым деп, ана креслоға отырсаң өзіңді бір басқалай сезім қаласаң, оны айланатын сөйлейік деп, керіліп қаласаң ғана мында. Ен келіп деп ал деп айта жағым. Папым қашан айтып қойды ғой, қарап тұрып алыпсыз деп. Папыма қарап тұрдым да, папа, хәмі өзің басына жауап берсін да, деп айта алмайсың ғой енді, папаң ғой. Түйін бөлі туысқан папаң еш жоқ ол. Айта алмайсың өйтті, аптыстады. Одан кейін өз деген 5-6 жыл өтті, жақында, жақын арада өзім барбер шопқа бардым. Барбер шоп қадымғы, қымбат, 15-20 мыңлық. Барып отырдым, сөз ішінен отырып деп, керлейіп отырым, басылай сезініп, әсілен бүгін оқырасында деп отырғыз жіберді ғой. Орында бола бері деді оғана керілмейіне. Сөйтіп одан кейін деп, жайылып атырам, тауарды үстіме жау жіберді, аяқ қолды байлап тұстады. Мен алдымда еш кімсен орныңды біл аяқ қолын қозғалмайсаң деді анау. Сөйтіп одан кейін әсілен шаштығына екі шетін алып, үстін қалдырасаң дедім. Сөйтіп одан кейін үйге бардым, мама шаш қалай десем. Нан, қай жерден алдың нан? Қай жерден алдың нан деп, шаңгілдеп. Сөйтіп одан кейін балалардың көбісі жазға бір план қояды. Жазғы шашым шығарып алдырамын деп план қояды. Ана шашын шығарып алдырғаннан кейін ұйқысыз түндер басталады ғой. Көпшікке жатсаң басың көпшікке жабысып қала береді ана. Былай былай ауни алмайсаң да. Деп айнадан басыңды шығарсаң перде басың іліп қалады. Ана іліп қалған соң жері ана екі замок занавесіктен шығарып жібересің ғой басыңменен. Сөйтіп одан кейін жаздың күні балалар бір ана басына шашын шығарып алдырып болып тақа киіп жүретін ана аппақ тақия сетке сетке. Бақа бездердей болып не шығарады аналарын. Сөйтіп шығарып алдыру кішкентай тұсау деген тек балалардың басына өтпеген, қыздардың басына өткен. Просто олардың басына бірінші бүйтіп өткен де, бүйтіп өткен. Бүйтіп көбейіп кетті, одан шашын шығарып алдырып тастаған оның кітай уақытында қыздардың. Сөйтіп сөз соңында на кәсіпкердің ең ұлысы бұл шаш тәрезі. Неге?
деп қанша көкірек керіп жүр, ө деп кердейіп жүр, шаштарыңның алдында басыңды иіп отырасаң. Кантопс деген кезі. Рахмет, сізді мен жалғасаған боласы бол. Толяда көрсе берейік. Демек, ұсынымен Қарғалпақша стендап. Бүгінгі көрсетуімізге жұмағы саймыз. Кегілен үшін рахмет. Сау, саламат болың. Рахмет.